Қазақстанда жеңілдетілген автонесе бағдарламасының екінші кезеңі қашан басталары белгісіз. Өткен жылдың қарашасына жоспарланған, бірақ мерзімі ұзартылып келеді. Өтініш беріп кезегін күтіп жүргендер көп, ал автосалондарда жаңа көлік жоқ. Тілшіміз Сүндет Оралбеков тарқатады. Қарағандылық Асхат Бисекеев жеңілдетілген несиемен көлік алуға жарты жыл бұрын өтініш берген. Айтуынша, қажетті құжаттардың барлығы түгел және төлем қабілеті де расталған, бірақ банк рұқсат бермей қойған. Барлығына тиімді әрі ашық болса деймін. Мысалы, менің Kia көлігін алғым келеді. Kia адамдарға 10% алдын ала төлем жасау керек, төлем қабілетін де растау керек. Банк бір адамдарға несиеге рұқсат беріп жатыр, кейбіреулерге рұқсат жоқ, және көліктер жетіспей жатады, резервте тұрса деймін. Асхат секілді сергелденге түскендер аз емес. Кезегін күтіп жаңа көлік тақымдағандары да бар. Өткен жылы автонесиеге 100 миллиард теңге бөлінді, бірақ небәрі 14 мыңға жуық өтініш мақұлданып, 11 мыңы ғана көлік алған. Бір жыл болды алғанымызға. Интернеттен қарап атсақ, мыналар уже 1-5 миллионға қымбаттап кеткен бір жылдың ішінде. Қазір қандай машиналар 4%-пен? Нормальный машиналар 15 миллионнан басталады. 4%. Меніңше 4% өте тиімді. Отандық көліктерді құрастыруда қарқынды түрде жүзеге асар еді. Көліктің жетіспеушілігі негізгі мәселенің бірі. Қазақ автобизнес қауымдастығының мәліметі бойынша, өткен жылы елімізде небәрі 99 мың көлік шығарылды, ал ел тұрғындары 110 мыңға жуық көлік сатып алған. Нәтижесінде жеңілдетілген бағдарлама бойынша көлік жеткіліксіз болды. Өтініш берушілер алдымен автосалонға барып, кейіннен банк кезегінде тұратын. Енді жаңа жүйе енгізілмек. Жаңа өнеркәсіпті қолдау қолы сол электронды кезекті енгіземіз деп отыр. Қордан электронды түрде кезекті алады, сосын сол қорға келген соң кезекпен бірге салонға барады. А салон 2 айдың ішінде соған машина тауып беруге тиіс деген олар ұсынып отыр. Бірақ оны қазір салонмен бірге, яғни автокөлік өндірушілер мен пысықтап жатыр. 2 айдың ішінде тауып бере ала ма машина? Яғни олар приоритетті түрде, басым түрде бола ма? Сарапшылар жеңілдетілген несие көліктің нарықтағы бағасына әсер етіп жатқан жоқ дейді. Оған басқа факторлар себеп болуда. Жеңілдетілген автонесиенің бұрынғы 2015 жылғы қосылған механизм болды ғой, ол кезде халықта соншалықты сұраныс болған жоқ осы жеңілдетілген автонесиеге дейін. Деген соның өзінде 2015 жылмен салыстырсақ көліктің бағасы кемінде 2 есе өскен. Яғни бұл соншалықты қатты әсер ете қояды деп айтуға келмейді. Автонесиенің екінші толқыны қашан іске қосылатыны әзірге нақты белгісіз. Сүндет Оралбеков, Нұржан Махмутов, Астана Таймс.